дәл осы жол азабын тартып жүргендердің бірі Ақмола облысындағы Заречный ауылының тұрғындары. Елді мекенді облыс орталығы Көкшетау қаласымен жалғайтын төте жолдағы жалғыз көпірді 3 жыл бұрын су шайып кеткен. Оның орнына әкімдіктегілер жаңа нысан тұрғызыпты. Алайда ол жаяу жүргіншілерге лайықтаған, оның өзі құлаудың азақ алдында тұр. Сол себепті қысқа жерді ұзақ айналып жүруге тура келеді. Жыл 12 ай жолдың жоқтығынан зардап шеккен ауылға барып қайтқан тілшіміз жалғайды. Көкшетау Зеренді тас жолы мен Заречный елді мекені арасынан шағалалы өзен ағып жатыр. Өзеннің үстінен салынған көпірді осыдан 3 жыл бұрын су шайып кеткен. Оның орнына ауылдық округ әкімінің бастамасымен 55 метрлік көпір тартылды. Ол көлікке емес жаяу жүргіншінің өтуіне арналған. Бұған да шүкіршілік етті халық. Өйткені 120 түтіні бар. Ауыл тұрғындарының басым көпшілігі Көкшетау қаласында жұмыс істейді. Жаяу болса да барып келуге жарап тұр еді. Алайда көп жыл өтпей-ақ бұл көпірдің сырғауылы босап тұр. Заречныйда 300-дің аса халқы бар. 120 үй бар. 2011-де сол жерде мағына дүкен жоқ еді. Дүкен аштық. Барлық стандарттарға сай, ішінде тәулік бойы жұмыс істеп тұр. Яғни ауылдың болашағы бар. Болашағы бар. Заречный елді мекен қаламен байланыстыратын келесі көпірдің жағдайы көз алдарыңызда. Бұл көпірді жыл сайын көктемнің алғашқы айында су шаяды. Биылда сол дәстүр қайталанған. Қазір судың ағыны төменде саябырсаған. Алайда апат жағдайы тұрған көпірден көлікпен өту қиынға соғады. Ауыл мен қаланы байланыстыратын бұл көпір жоқтан жақсы болып тұр қазір. Алайда қауіпті. Сондықтан ұзақ жерді айналып өту керек. Ол жолдың да жартысы ойқы-шойқы. Қалаға бару үшін екі елді мекен арқылы өту керек. Қыстың күні ауыл тұрғындары өзен үстіне қатқан мұз арқылы көлікпен төтесінен салып жүреді. Ал жылдың қалған 3 мезгілінде тұрғындар айналмалы жолмен жүруге мәжбүр. Ауыл тұрғындарының айтуынша, сайлау алдында үміткерлер қаржы бөлінуін бақылап, көпірдің міндетті түрде салынуына көмектесеміз деп уәде берген. Алайда оларда қаражат жоқ деп қол қусырып отырған көрінеді. Мысалы үшін скорый деген ол біздің жаққа келмейді, шақырсаң ол келіп әкетпейді де, келмейді. Жаяу жалпылап, машина жалдап біз орталықта ғана балансаға барамыз. Өркениетке қол созған шақта бүтін бір ауылдың осындай кішкене мәселемен үлкен проблема жасап отырған заречнылықтардың өз түсінбейді. Ол қолды байлайтын үлкен қаражат талап ететін шаруа болса екен тіптен. Олай емес қой, құлағына алтын сырға ауылдан шыққан кәсіпкерлер атқара салатын іс, дейді көпірден таяқ жеп отырған тұрғындар. Ерболат Төлегенұлы, Анатолий Поляны, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысынан.